Ассалаумағалейкум, достар, құрметті көрермендер. Бүгін біз Алланың қалауымен 10 қап шұбалшаны сатып жатырмыз. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, 10 қап және де бір қап қосымша бонус ретінде беріп жатырмыз. Құдай қаласа, осылай шұбалшаны алып, өздеріңіздің жерлеріңізге жіберіп, жерлеріңізді тыңайтып, жақсы өнім алып, солай жасағыларыңыз келсе, хабарлассаңыздар болады. Қазіргі уақытта өндіріп жатқан шұбалшандарымыз міне мына жақта. Қазір бұл жерлерді кішігірім жинастырып жатырмыз, бір шетіне қарай, бір шетке жинастырып, және де бұл жерге Алла қаласа қарбыз және де құлпынай егіп, алдағы уақыттарда оны да көрсететін болам. Және де біздің YouTube каналымызға және де TikTok каналдарымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта қызықты-қызықты видеолар шығатын болады. Міне, алып жатыр, өзінің 10 гектар жері бар екен. Сол жеріне алып барып, өңдеп, өзінің осы биогумусын алып, өзінің жеріне сеуіп, сол жерден өзі табиғи өнімдер өндірем деген ниетпен алып жатыр. Құдай қаласа, сіздер де осындай өздеріңіздің кішігірім жерлеріңіз болса да, сол жерлерге осы биогумусты өңдеп, өндіріп, сол жерлерге табиғи тыңайтқышпен өздеріңіз табиғи өнім жеңіздер. Құдай қаласа, егер осы шұбалшаны алуға қызықсаңыздар және де сұрақтарыңыз бар болса, менің номеріме хабарлассаңыздар болады. 8 705 686 44 74. Құрметті достар, көрермендер, осылай шұбалшан бағыңыздар, барлығыңыз көп болмаса да, енді 10 қап аламасаңыздар да, бір 5 қап, 3 қап өздеріңіздің қалталарыңызға байланысты, өздеріңіздің жасайтын жерлеріңізге қарай алсаңыздар болады. Құдай қаласа, қазақ бай болсын, жасаңыздар, әні жасаймын, міні жасаймын деп жүргенде уақыт өтіп жатыр. Оны бастап, бірденнен жасап көрген жақсы. Бұдан алдыңғы бейнероликтерде айтқанымдай, бұдан бірденнен байып кетпейсіздер. Бірақ та өздеріңіздің жерлеріңізді құнартып, өздеріңіздің жерлеріңіздің жаңағыдай құнарлығын күшейтіп, және де соған егіп жатқан өнімдеріңіздің мықты болып шығуына бұл биогумус себепкер болады. Әрине, барлығы Алланың қалауымен. Құдай қаласа, бастаңыздар, ерте күнді кеш қылмай жасаңыздар. Енді бұл бірденнен менен алыңыздар деген нәрсе емес, басқа жақтан алсаңыздар да болады, өздеріңізге жақын жерлерден алсаңыздар да болады. Бірақ та менен алам десеңіздер, хабарласыңыздар. Рахмет баршаңызға.